Үлкен Маквин, сен менің досымсың. Мен сен секілді қызылмын. Я, біз доспыз. Мен де сендермен дос болғым келеді, бірақ менің түсім сары. Сен жылама. Сенің түсің жасыл болса да, көк болса да, бәрібір менің досым боласың. Ал мен қызыл да сары түсті да бола алам. Қазір мен жылы суға секірсем, менің түсім сары болады. Опа! Ал енді мен сары түсті Маквин болдым. Тек төбем ғана қызыл болып қалды. Қазір мен оған суды тигізіп, сарыға боялынамын. Қалай саған? Енді мен сен секілді сары Маквин болдым. Вау, мен де басқа түске боялғым келеді. Мен де сары болам. Мен боялдым ба? Жоқ, балалар, түсті тек қана мен ауыстыра аламын. Өйткені мен сиқырлымын. Ол қалай сиқырлы? Я, сиқырлы деген нені білдіреді? Айтып берші бізге. Мен білмеймін, неге мен түсімді ауыстыра аламын, ал басқалар түстерін ауыстыра алмайды. Ол бір сиқыр. Ал енді сен суық суға секіріп, мен секілді қызыл болшы, өтінемін. Жоқ, секірме суық суға. Мен секілді сары болып қалшы, мен өтінемін. Жоқ, енді қызыл болшы. Жақсы, қазір мен қайтадан қызыл болам. Сосын қайтадан сары болам. Ал, Бірақ сенің түсін боялынбады. Сен әлі сары болып тұрсың. Неге сен қызылға боялынбадың? себебі су кішкене жылы болып тұр. Оны суыту керек. Вау, енді сен мен секілді қайтадан қызыл болдың. Ой, Абайла. үлкен Маквин, енді біз қайтадан бірдейміз. Мүмкін мен де сиқырлымын. Мүмкін мен де суық суға секірсем, қызылға бояланам. Қызыл болдым ба? Жоқ, тек қана үлкен Маквин сиқырлы. Бррр, мен тондым. Ал енді сен қайтадан қызылсың, біз енді бірдейміз. Ла-ла-ла-ла-ла. Үлкен Маквин, сен уәде бердің. Қызыл болғасын, қайтадан сары боламын деп. Мен өз сөзімде тұрамын. Қазір жылы суға секіріп, жылынып, сарыға боялынамын. Жоқ, қызыл болып қала берші. Қазір мен кішкене сары боламда, қайтадан қызылға боялынамын. Жоқ, сен менің досымсың. Сарыға боялынба. Жоқ. Үлкен Маквин менің де досым. Дұрыс қой, үлкен Маквин. Жоқ, жоқ, жоқ. Үлкен Маквин менің досым. Балалар, түске қарамай-ақ, бәріміз бірге дос болып қала берейік. Мен тек қана әзіл үшін түсімді ауыстырам. Вау! Үлкен Маквин сары болды. Ой, мен де суға түсем. Енді мен сары Маквин болдым. Үлкен Маквин, енді қызыл болшы, жүр тезірек. Жоқ, үлкен Маквин, кішкене сары бола тұршы. Жүріңдер, балалар, судан шығайық. Алақай, сары Маквин. Үлкен Маквин, жүр тезірек. Суық суға барайық. Сен қызыл боласың қайтадан. Жүр тезірек, тезірек. Неге? Неге сен бірден қызыл бола алмайсың? Неге сен жылы суға секіргенде бірден сары боласың да, суық суға секіргенде бірден қызыл бола алмайсың? Неге, айтшы, Маквин? Себебі бүгін күн ыстық. Салқын су тез жылы болып қалады. Ал маған мұздай су керек. Міне саған мұздай су керек болса. Ай-ай-ай, қандай мұздай. Сәлем, достар. Ал, жаурап қалған жоқсың ба? Әрине жаурадым. Сен қайдан мұздай суды тауып жүрсің? Мен жаурап қалдым. Мен де тондым.
Енді бәріміз жылы суға түсіп жылынайық. Жоқ, онда үлкен Маккуин қайтадан сары болып қалады. Балалар, үлкен Маккуин қызыл болса да, сары болса да, сендермен бірдей дос болып жүр. Мысалы, менің түсім қоңыр, бірақ біз өте жақсы дос болып жүрміз. Түске қарамай, бәріміз бірдей дос болып жүрейік. Жақсы. Ал мен жай ғана әзіл үшін түсімді ауыстырып жүрмін. Енді судан шығып тек қана қараңдар, ал мен сендерге қалай түсімді өзгерткенімді көрсетемін. Бррр, сен мұздай суға секіресің ба? Мен мұздай суға үйрендім, қорықпаймын. Су әлі мұздай, бірден қызыл болдым. Сары. Енді қызыл болдым. Тағы сары. Қайтадан қызыл. Алақай. Уф, шаршап қалдым. Иә, демала ғой. Мүмкін сен бір жағын жылы суға батырып, бір жағын сары қыласың, бір жағын қызыл қыласың. Дұрыс айтасың, солай істеп көрейін. Күшті болды. Сәлеметсіңдер ме? Менің көк Маккуин досымның артқы жағы қызылға боянып қалды. Мен не істейтінімді білмей тұрмын. Міне, досымыз өзі келе жатыр. Оған қалай көмектесуге болады екенін білесіңдер ме сендер? Оған көмектесудің қажеті жоқ, өйткені ол мен секілді сиқырлы Маккуин. Енді бізде бір үлкен сиқырлы Маккуин бар, және бір кішкентай сиқырлы Маккуин бар. Кішкентай Маккуин менен де сиқырлы, өйткені ол екі түсті бола алады. Ал менің үстім кеуіп, мен бір қалыпты қызыл түсті болып қалдым. Сен қандай түсті болсаң да, біз сені жақсы көреміз. Енді бәріміз бірге шамалайық. Менің түсім қызғылт сары болып қалды. Себебі жылы су суып қалды. Енді ол ыстық та емес, салқын да емес. Енді мен үш түсті бола алам. Сен қандай да түсті болсан да, біз сені әрқашан бірдей жақсы көреміз.